1997 жылдың 31 қаңтары Қазақстан тарихындағы айтулы күн. Бұл күні Қазақстан темір жолы республикалық мемлекеттік кәсіпорны құрылды. 100 жылдан астам тарихы бар Қазақстан темір жолдары жас мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық дамуының тірегі бола білді. Темір жол бойында жаңа станциялар мен қалалар салынды. Өнеркәсіп салалары қалыптасып дамыды. Жаңа желілердің іске қосылуы еліміздің барлық өңірлерін байланыстырып, Қазақстанның сыртқы әлеммен қатынасын және сауда айналымын қамтамасыз етті. 25 жыл ішінде темір жол желісі 2,5 мың шақырымға. Бұрынғы ұзындығының 5-тен 1-ге дерлік ұлғайды. Темір жол машиналарын жасаудың тұтас кластері қалыптасты. Сондай-ақ, транзиттік және мультимодальды көлік-логистикалық тасымалдауды дамытуға жағдай жасалуда. Қазақстан аумағы арқылы Қытай-Еуропа бағытында транзиттік тасымалдау көлемі айтарлықтай өсті. Теңіз арқылы тасымалдау инфрақұрылымының дамуы елдің экспорттық әлеуетінің артуына, Транскаспий дәлізі бойынша тасымалдау көлемінің өсуіне ықпал етті. Негізгі халықаралық нарық аумағының кеңеюі қазақстандық теміржол бағыттарының әлемдік көлік жүйесіне интеграциялануына сеп болып отыр. Қазақстан теміржолы логистикалық инфрақұрылым саласын дамытуға инвестиция салып, жаңа қызметтер легін енгізуде. Қабылданған шаралар кешені 2021 жылы Қазақстан арқылы өтетін транзиттік контейнерлік тасымал көлемін 1 миллион 20 футтық эквивалентке жеткізуге мүмкіндік берді. Ел темір жолының өткізу қабілетін арттыру үшін бірқатар инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру белгіленуде. Қазақстан мен көршілес елдердің аумағы арқылы транзиттік тасымалдауды дамыту мақсатында Қазақстан мен Қытай арасындағы 3-ші теміржол торабының құрылысы жоспарлануда. Ұлттық компанияның жүк айналымы 2021 жылы рекордтық 239,3 миллиард тонна шақырымды құрады. Теміржол өзін қызмет көрсету саласын үнемі жетілдіруге бейімделген жолаушылар көлігінің ең қауіпсіз және ең қолжетімді түрі ретінде танытылды деп нық сеніммен айта аламыз. Қызметкерлер компанияның негізгі активі болып қала береді. Қазақстан темір жолы Қазақстандағы ірі жұмыс беруші бола отырып, қызметкерлердің әл-ауқатын арттыруға, әлеуметтік тұрақтылықты қамтамасыз етуге және еңбек жағдайын жақсартуға аса назар аударып келеді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев көлік-логистика саласының Қазақстан экономикасындағы ерекше рөлін атап өтті. Оның тапсырмасын жүзеге асыру аясында Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы көлік-логистикалық холдингке айналуда. Біз 25 жылдық мерейтойымызды жаһандық көлік жүйесіне бір тұтас интеграцияланған тиімділігі жоғары компания ретінде қарсы алудамыз.